Төтенше жағдайларды болдырмау үшін Қазақстанда қосымша 40 су қоймасын салу қажет. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әрінов айтты. Әкімдіктер үшін бұл шаралар шығынды талап етеді, бірақ төтенше жағдайларды болдырмауға көмектесет деп атап өтті басқарма басшысы. Үкімет отырысында министр биыл Ақмола облысындағы Есіл өзенінде қарсы реттеу үшін салу жоспарланып отырғанын, бұл Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарындағы елді мекендерді су басу қаупін жоятынын хабарлады. Су қоймаларын салу халықтың қауіпсіздігін жақсартуға және мүлікті жоғалтудан туындайтын әлеуметтік шиеленісті азайтуға көмектеседі деп есептейді министр. Армения мен Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасындағы тауар айналымы өткен жылы 43%-ға артты. Күніне шамамен 3 тонна өнім. Тауарлардың 70%-ы Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне әкетіледі. Негізгі өткізу нарығы Ресей, тоқыма салыстырмалы түрде жақында танымал экспорттық тауарлар тізіміне енді. Дәстүрлі түрде Армениядан көптеген алкоголь өнімдері, алтын өнімдері, балық, көкөністер мен жемістер экспортталады. Ең көп Ресей, Беларусь, Қазақстан және Қырғызстанға жеткізіледі. Египет, Үндістан, Индонезия және әмірліктермен де келіссөздер жүргізілуде. Армения үкіметінде бейбітшілік қиылысы бағдарламасына көп көңіл бөлінеді. Бұл жоба аймақ елдерін автомобиль және темір жолдармен байланыстыруға көмектеседі. Осы жылдың мамыр айында Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартқа 10 жыл толады. 12-нің жетеуі ажырасу. Бұл Ресейдегі статистика. Соңғы 10 жылда жергілікті тұрғындар отбасын құру ықтималдығы аз болды, ал ажырасу жиірек болды. 2023 жыл бұзылған одақтар саны бойынша рекордтық жыл болды. Мәселе соншалықты күрделі, ол заңнамалық шешімдерді қажет етеді. Ресейлік саясаткерлер санап, ажырасу үшін айыппұлдар салуды ұсынды. Соңғы мәліметтер бойынша кавказдықтар ажырасу саны бойынша көшбасшы болды. Ингушетиядағы елдегі ең үлкен көрсеткіш 1000 некеге 2,5 ажырасу. Чешенстанда, Дағыстанда, Қарашай, Черкесияда шамамен бірдей сандар бар деп хабарлайды. Алайда мұнда әлеуметтанушылар деректердің бұрмалануын көреді. Негізіне мұсылман республикаларында діни неке азаматтық некеге қарағанда маңызды. Ал мұқтаждығы бойынша атаулы жәрдемақылар үшін қағаз жүзінде өсіріледі. Бюджет тапшылығын Ұлыбританиядағы қонақ үй бизнесінің 1/4 бөлігі бастан кешіруде. Бағалар азық-түлікке, коммуналдық қызметтерге қымбаттады. Сонымен қатар қызметкерлердің жалақысы қымбаттады дейді кәсіпкерлер. Олар бизнесі жабылмау үшін биліктен қолдау сұрады. Қазынашылық басшысы Джереми Хант экономиканы нығайту үшін жұмыс пен бизнес салығын төмендетуге шақырды. Қаржы министрлігінің мәліметінше, қазір ел экономиканың өсу қарқынының баяулауына тап болды.